Батыс Қазақстан облысының тұрғыны Аймекен Әбен өмір мен өлімнің арасында жатыр. Туыстары бұған облыстық аурухананың дәрігерлерін кінәлайды. Олардың айтуынша, Аймекеннің бойына бала біткесін мазасызданып облыс орталығына жеткізілген. Дәрігерлер оған токсикозы күшейіп кеткенін ескеріп, түсік жасатуды ұсынады. Келіншек 80 мың теңге төлеп, құрсағындағы сәбиді алдырып тастаса да жағдай күрт нашарлапты. Бір айда 5 рет ауруханаға түскен оның туыстары кейін басқа жеке емханада тексертеді. Сол кезде шақалақтың жарты денесі жатырда қалып қойғаны анықталыпты. Бір қызығы, әлгі дәрігерлер қайтадан түсік жасатуға тағы ақша сұраған. Анау кінәлі, мынау кінәлі деп іштен айта алмаймын. Енді ауру ешкімге сұрамай келеді. Жүктілік мезгілінде токсикоз деген бар. Екі қабат әйелдің жаңа балаға жүктілік мезгілінде жаңа жүрек айнып, құсып, бас айналып сондай не болады. Сонымен ол жаңағы жүктілік туған күннен бастап ол кісіде сондай болған. Постоянно құсады, тамақ іше алмайды, жүрек айнайды, лоқси береді. Аймекен әлі ауруханада жатыр, дәрігерлер оның ағзасында өзгерістер болып, жағдайы нашарлағанын жасырмайды. Енді консилиум жасап, білікті мамандардың кеңесіне жүгінеміз дейді. Ал келіншектің туыстары ана мен бала тағдырын талқан қылған кінәлілерді жауапқа тартуды талап етіп отыр. Баланы бірден алғанда мүмкін жағдай жақсарып кетер ме еді. Олар жаңағы мен түсінемін, наркозбен, бір емес екі рет наркозбен жатырды тырнап алу деген әйелдің денсаулығына өте қауіпті нәрсе ғой. Талабым сол гинекологияны. Гинекологияның дәрігерлері жауапсыздығы мен терапияның дәрігерлерінің жауапсыздығына осы жаңағы кісілерді бір жауапқа тартылып, бір жаңағы не қолданса деймін, шара қолданса деп.